Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Алматы арнасының тікелей эфирінде Акимат Лайф бағдарламасы. Студияда Маржан Ильчуаева. И Умбетали Меймеш. Здравствуйте. Вы в этой программе. Мы ищем ответы на волнующие алматинцев вопросы в прямом эфире каждый вторник и четверг. Хабарымыздың бүгінгі қонағы Алматы қаласы бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің басқарма басшысы Елнар Игіліков. Елнар мырза, студиямызға қош келдіңіз. Здравствуйте. Саламат. Құрметті көрермен, өздеріңізде толғантқан сауалдар болса, дәл қазір тікелей эфирге қоңырау шалып, жауап алуларыңызға мүмкіндік бар. Тікелей эфирдің телефоны 334-00-24. Саламатсыздар ма? Үлкен рахмет. Қонақ қылып шақырып, осында деген. Уақытыңызды бөліп келгеніңізге рахмет. Елнар мырза, әңгімемізді бірден бастасақ. Сіздердің қызметтеріңіз сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес. Яғни күндізде, түндеде негізгі атқарып жүрген қызметтеріңіз осы. Қазір қандай нәтиже бар осы қызметте? Енді бүгінгі күні нәтижені өздеріңізде телеарнадан да, жаңалықтардан да бәрін көріп отырсыздар. Нәтиже жемқорлықпен күресіп те жатырмыз, оның алдында алып жатырмыз. Өздеріңіз негізгі ең бірінші 70% сыбайлас жемқорлықпен күресердің алдында оны алдын алу керек. Қалған 30% оны жаңағы жемқорлармен тікелей күресеміз. Алдын алу қандай, күресу қандай? 70% халыққа, жаңағы мемлекет қызметшілерге, сондай мемлекет қызмет атқаратын функциялары бар азаматтарға бірінші түсіндіру жұмыстары өтеді. Оның арғы жағы шешім қабылдап атқан кезде жемқорлық жасамауы, мемлекетке залал келтірмеуі бойынша түсіндіру жұмыстары өтеді. Одан кейін мемлекеттік функция атқармайтын, болашақ бастық болатын, сонда функция атқаратын қызметшілерге де түсіндіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Алматы қаласында барлық мемлекеттік мекемелерде сонда түсіндіру жұмыстары өтті осы жылы. Және мемлекеттік қызметкер емес, бірақ деген сондай квазимемлекеттік сектордағы басшылары бар. Олармен де сондай жұмыстар жүргізілді. Бір жылдың қорытындысы бар ма? Статистика, мысалы, жыл басынан бері осынша қылмыс қозғалды, осынша адам ұстадық деген сияқты. Енді жылдың басынан бастап, енді 150-дей қылмыс ашылып, сол бойынша деген үкім қабылданды. Алматы бойынша? Алматы бойынша. Шешімдер қабылданды. Барлығы саяғына дейін жеткізілді? Әрине. А вы могли бы нам объяснить, какие действия можно назвать коррупцией? Ну, это какие действия? Это если незаконно, вот коррупции, конечно, бывают разные. Вот, ну, что является коррупцией, что не является коррупцией? Допустим, я захотела вам подарить подарок. Ну, просто вот как хорошему человеку. Это коррупция? Ну, если я вам какую-нибудь услугу, если вам еще что-нибудь подпишу, конечно, это будет коррупция. За какой-то документ, да, подарок, да, это коррупция. Конечно. А если я просто так от всей души, без ничего, это не коррупция. Нет, это тоже будет коррупция. Я же не имею права брать подарки. Это законом предусмотрено. Государственный служащий не может брать подарки. Это за ним предусмотрена ответственность. Какие-либо блага, услуги, подарки на законодательном уровне запрещены. В смысле, ни один сотрудник государственного органа не может получить даже один цветок? Не должен, не обязан. Законом запрещено. Жалпы, жемқорлық деген нәрсен көзім, түсіндіріп өтіңізші. Қандай нәрсе жемқорлық деп сұрап отырға, әріптесім? Қызмет көрсетуші мен қызмет алушының қандай құқықтары бар? Қызмет көрсетуші заңды, мысалы, өтініш түсе ма, өз уақытында шешім қабылдау керек. Құжаттар заңды болса, оң шешім қабылдау керек. Құжаттар жетпей жатса, қайтарып, түсіндіріп, мынандай құжаттарыңыз жеткізуіңіз керек, одан кейін шешім қабылдаймыз деп, оң шешім. Немесе мемлекеттік қызмет алушының да заңсыз әрекеттері болады. Заңсыз құжаттар өткізеді де, соған оң шешім қабылдағысы келеді. Және оған деген жаңа кішігірім пара бергісі келеді. Соның деген мемлекеттік қызметші, если сондай жағдай болып жатса, тікелей 1424 телефонына, колл-центрге бізге хабарласып, осындай заңсыз әрекеттер жасап жатыр, осыған шешім қабылдауларыңызды сұраймыз деп бізге хабарласу керек. 24 сағат? 24 сағат
жеті күн толықтай біз... Пара берушіге де заң бар ғой негізінен. Пара берушіге... Қандай жаза қарастырылады? Оның деген... Алушы емес берушіге? Да, құнына да байланысты, және ол қандай қызмет үшін пара беріп атыр, соған да байланысты. Скажите, пожалуйста, что такое противодействие коррупции? Вот такое вот тяжеловесное словосочетание, что это означает на самом деле? Противодействие коррупции. Коррупция. Это сами огромное слово, и на него и огромные понятия, можно сказать. Противодействие коррупции. Мы должны сами противодействовать этому негативному зло. Ну, как я уже вот сказал, не давать, не брать. Это одно понятие. Но, с другой стороны, вот человеческие наши внутренние убеждения тоже должны быть. Если я даю взятку, то я тоже участник коррупции. Конечно. Мы... И вам тоже предусмотрена ответственность. Понятно. Жалпы айтайықшы, Эльнар Мырза, елдегі сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттік жұмыстарының біз енді атқарып жатқан жұмыстарын бұқаралық ақпарат құралдары арқылы да баспасөз қызметі арқылы да жақсы біліп отырмыз ғой. Ел бойынша, республика бойынша жемқорлыққа қатысты қозғалып жатқан фактілер аз емес. Оны мойындауымыз керек. Бұл парақорлықтың әлі де белең алып тұрған білдіре ме, жоқ әлде агенттік қызметкерлерінің жақсы жұмыс істеп жатқанын көрсеткіші деп түсінуіміз керек пе? Бұл әрине агенттіктің жұмысы да бір жағынан, екінші жағынан халықтың қазір деген сана сезімі оянғанынан. Қазір халық бейжай қарамайды, біреу ақша талап етіп атса. Халықтың санасы көз ашық. Қазір тікелей біреу пара сұрап атса, немесе шеттен жаңағы біреу талап етіп атса, тікелей бізге хабарласады. 14-24 қазір халық сенімі пайда болды халықтың біздің агенттікке деген. Сол себепті осындай деген көрсеткішті өсіп жатыр, жемқорларда сол себепті ұсталып жатыр. Негізгі жемқорлыққа итермелейтін қандай факторлер бар? Енді ол әртүрлі. Негізінен көп жағдайда болады. Енді сіздер көп статистиканы білесіздер, алдарыңыздан өтеді ғой. Жемқор ол негізгі фактор, агенттіктің төрағасы Әлік Жатқанбаев атап өткендей, ол тойымсыздық, басшылардың тойымсыздығы. Ала берсем, ала берсем, байы берсем, қарапайым халықты ойламағаны. Скажите, а является ли антикоррупционная служба правоохранительным органом? Конечно, является. Наш большинство сотрудников аттестованные. Есть, конечно, есть второстепенные, конечно, административные государственные служащие, которые не принимают решения, но выполняют государственные функции. А сотрудники вашего ведомства, они все-таки больше... Правоохранительные. Они нужно иметь юридическое образование, нужно иметь выправку, которая необходима для правоохранительных органов. Обязательно. Военный билет нужен. Он должен соответствовать физическими, моральными качествами сотрудника антикоррупционной службы. Жақсы. Құрметті көрермен, қандай бір жағдайға сіздерден заңсыз ақша талап етіп жатса, немесе жемқорлық фактілеріне кездесіп қалсаңыздар, 14-24 нөміріне қоңырау шалып, жағдай туралы мәлімет қалдыруларыңызға болады. Әрине, тікелей хабарласу керек. Осы орайда еске сала кетейін, дәл қазір біздің студиямызға қоңырау шалып, өздеріңізде толғанған сауалдар болса, жауап алуларыңызға мүмкіндік бар. Тікелей эфирдің телефоны 334-00-24. Енді айтыңызшы, Эльнар Мырза, жалпы әлемдік статистикаға сүйенеміз, әлемдік тәжірибеге сүйенеміз ғой. Қазір қай елдерде жемқорлық фактілері өте төмен? Және біз сіздер осы жемқорлықпен күресу барысында қай елдердің тәжірибесіне сүйенесіздер? Ондай жағдай болды ма? Әрине, біз дамыған мемлекеттердің жаңағы тәжірибесіне сүйенеміз. Олар жаңағы өздеріңізге белгілі Сингапур мемлекеті, оның деген оң тәжірибесін алып жатырмыз. Қазір Франция мемлекетімен де тығыз байланыстамыз. Барлық дамыған мемлекеттің тәжірибесі біздің деген Қазақстанда атқарылып жатқан істің барлығы.
Қандай тәжірибелер нақты? Сіздер қаншалықты байланыс орнатасыздар сол дамыған мемлекеттермен? Ол жақта да сіздердің үйім сияқты агенттік бар. Иә. Мысалы, Сингапур мемлекетінде біздік сияқты осы сыбайлас жемқорлықпен күресетін агенттік бар. Оның да жұмысы бірінші алдын алу. Сыбайлас жемқорлық фактілері бар, және тәуекелдері бар. Бірінші мемлекеттік мекемелерде ол жерде бар. Сол жер мекемелерге сыбайлас жемқорлыққа қарсы мониторинг өткізіледі, талдау жүргізіледі мекеменің өзіне. Сол мекеменің ішінде рисковый зоналар бар ғой, сол сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін жояды. Бізде сондай функцияны ең бірінші превентивный мері дейді, сол деген алдын алу әрекетін жүргізіп жатырмыз. Бұл бір көзге көрінбейтін сияқты көрінгенімен, бірақ нәтижесі бар. Әрине, ол заңда көбіне заңда кішігірім лазейкалар бар. Біз сол заңға өзгеріс енгізуге тәуекелдерді бірінші тауып, одан кейін заңға өзгеріс енгізіп жатырмыз. Сондай сыбайлас жемқорлыққа деген сондай жол берілетін заңның статьяларын алып тастап жатырмыз. Демек, заңды өзгертпес үшін бірінші тәжірибе көресіздер. Бірінші тәуекелдерді табамыз. Тәуекелдерді табасыздар. Бұл да енді тәжірибе жүзінде келеді ғой. Әрине. Тоже напомню, мы работаем в прямом эфире, также в социальных сетях YouTube и Facebook. Вы там также можете оставлять нам свои комментарии, звонить. Я напомню номера по номерам 334-0024 и по мобильному номеру 777-046-33-33. И у меня вопрос. Скажите, пожалуйста, предусмотрено ли поощрение лицам, сообщившим о коррупционных фактах? Да, конечно. Законодательно он предусмотрен постановлением правительства, утвержден с 2015 года. На сегодняшний день за 10 месяцев 2019 года 7 фактов, где... Всего лишь 7 фактов? Да, ну мы где поощрили. На общую сумму 1 миллион 200 тысяч тенге. А вообще часто люди сообщают о таких фактах? Сообщают часто. А вы проверяете их? Конечно, каждый звонок нам важен очень. И каждый звонок очень тщательно проверяется, и он ставится на контроль. Он не только вот позвонил человек, сообщил факт, и мы дальше ведем. Этот факт не единичный, может, это факт системный. Но можно же эти звонки использовать и как клевету. Ну, допустим, позвонил один человек, который не любит, скажем, там какого-нибудь госслужащего. Нет, вот поэтому же мы проверяем не сразу. Это получается такой очень серьезный служебный расследование. Ну, конечно, это же возбуждается уголовное дело, он регистрируется в РДР. А почему так мало фактов? Вот за все это время всего лишь 7 фактов. Не могу ответить. Понятно. Енді барлық түскен қоңырауларды тексересіздер, тыңдайсыздар. Айтыңызшы, қандай сала бойынша қазір жемқорлық саласы жайлап тұрған. Нақты қандай салада көбірек? Жайлап тұрған деп айтпай-ақ қояйық, көбінесе дейікші. Ол енді әртүрлі салада ол деген. Әлеуметтік салада да бар, білім саласында да бар, құқық қорғау саласында да. Оны былай бөліп жару қажеті жоқ деп ойлаймын. Статистика бойынша барлық жерде сандары плюс-минус келеді бірдей. Енді сіздер жұмыс істей келе осы статистиканы біз қаншалықты төмендете алдық? Жемқорлықты қаншалықты төмендете алдық? Жемқорлықты барлық салада бар деп отырсыз ғой. Төмендете алдық, мысалы деген мемлекеттік қызметті автоматтандырған кезде, мысалы деген справка 83 справкаларды бұрын алушы едік, форма номер 3 справкалардың бәрін, место жительства бұрын соның бәрін ақша төлеп алатынбыз. Соның бәрін автоматтандырып едік, өздеріңізге белгілі. Жеке куәлікті алған кезде қаншама кезекте тұрушы едік паспортына столда. Соның ішінде қаншама тәуекелдер болып еді жемқорлыққа деген. Біреу алдын ала ускорить ететін. Қаз деген әр нәрсеге ақшаның құнын жазып қойды, уақытын, саған жедел керек болса, жедел бір күнде аласың. Кішкене өкіметке көбірек төлейсің, сол тұрмыстық жемқорлықтың біз деген... Біз айта аламыз ба?
мәселен, осынша пайыздан осынша пайызға түсі деп, әлемдік агенттіктерде рейтинг жасайды ғой соны? Әрине, Transparency Казахстан бойынша біз 2018 жыл мен 2019 жыл өз деңгейінде қалды. Өзгеріссіз, бірақ деген жаңағы автоматтандыру бойынша біз деген өзіміздің жаңағы деңгейімізді көтердік. Скажите, а какова ответственность за коррупционные правонарушения? Ответственность. Если две ответственности. Административная и уголовная ответственность. Если до двух МРП, если взяткополучатель до двух МРП получил взятку, то до двух, до 5000, то им административная ответственность. До 400 МРП. Ну, да, 400 тысяч. О, я прошу прощения, до 400 тысяч это административное, все, что больше, это уже уголовное. Нет, до 5000. А, до 5000 тенге это административное. Все, что больше 5000, все остальное уголовное дело. И на сколько лет можно сесть в тюрьму? Ну, там по степени... Ну, от и до, ну вот, чтобы было понятно. А скольки до скольки лет? Там могут быть оттекчающие обстоятельства и есть такие преступления. Жақсы, Елнар Тоқтабайұлы, бізге қоңырау шалған көрерменіміз бар екен, тыңдап алсақ. Қайырлы кеш, саламатсыз ба? Алло, саламат. Саламатсыз ба? Саламатсыз, мен сізге қояйын деген мазалап отырған сұрағым бар еді. Бұл Алматы облысы құрамында жауында болған бөлім бөліміндегі қателіктер мен бөлім толмай конкурсқа 2019 7 қараша сағат 9:00-дан 18:30-ға дейін құжаттарды қабылдау керек. Ал мен конкурсқа бірінші және соңғы болып бүгін қолдап өттім. Кешірім өтінемін. Біз тыңдап отырсыз ба? Дауысыңыз дұрыс естілмей жатыр бізге. Қай жердесіз? Алматы қосы Жүгір ауданынан. Алматы? Алматы қосы Жүгір ауданынан. Алматы облысы ғой деймін. Иә, Алматы облысы Жүгір ауданы. Ұйғыр ауданы дейді. Иә, Жүгір ауданы білім бөлімінде құрыш құпияланған. Ыстық самат астықта жаңағы құрыш құпияланған. Екінші қараша күні сағат 9:00-дан кеш 18:30-ға дейін қабылданады деген. Ал бұл соңғы сол күні мен бірінші және соңғы адам болдым. Менен кейін 8 күні кейін тағы да екі адамын тыңдаған. Жақсы. Жақсы. Сұрағыңыз негізінен түсінікті. Алматы облысы Ұйғыр ауданы дейді, жаңағы мектеп асханасында болған жағдай. Тендер жарияланған, келген өтінімдерді қабылданғаннан кейінде тағы да өтінімдер қабылданған мен түсінген бойынша. Бұл енді заң бәріне ортақ болу керек. Әрине. Осын түсіндіріп бересіз ба? Енді ол бойынша 14-24-ке хабарласып, немесе деген біздің деген аумақтық департаментіміз бар Алматы облысының Талдықорған қаласына арызданып, сол істі қарауға болады. Бұл енді Алматы аумағында болған кезде онда деген біз істі деген біз қарастырушы едік. Енді қазір бұл кісі қай жерге бару керек? Алматы облысы? Талдықорған қаласына барады. Талдықорған қаласындағы сыбайлас жемқорлықпен күрес қызметіне департаментіне барады. Департаментіне өтінім қалдыру керек. Арызын қалдыру. Арызын қалдыру керек. Түсінікті. Скажите, может ли быть привлеченным к уголовной ответственности посредник во взяточничестве? Конечно, посредник может. Вот какова его роль? Вы могли бы вот шире объяснить? И что ему грозит за это? Посредничество тоже, на него предусмотрена уголовная ответственность. Согласно статье 368 Уголовного кодекса. На него получается, если я увидела факт, что один человек передает другому какой-то подарок дороже 5000 тенге, ну или неважно, до 5000 тенге. Если я об этом никому не сообщила, значит, я тоже, получается, участник этого преступления? Ну, как вы... Ну, не дай бог, конечно. Если вы гражданин Республики Казахстан, если вы не хотите, чтобы у нас в стране была коррупция... Нет, не хочу. Вот, надо сразу сообщить 1424.
по этому факту. Ну, конечно, нужно, чтобы доказательная база была, что он получает подарок и кто передает подарок. Там же, как вы сказали, оклеветать могут. По этому поводу надо каждый момент... Вы знаете, я бы хотела еще небольшое уточнение. Угу. Мой коллега уже задавал вам вопрос. Угу. Допустим, я хочу сделать подарок учителю моего ребенка. Ну, я просто хочу от всей души отблагодарить. Вот действительно хороший человек, который сделал много добра для моего ребенка. И, ну, решила я подарить книгу и коробку конфет. Это, ну, гораздо дороже. Бірақ ол мемлекеттік қызметкер дейсіз ғой. Ну да, учитель, он же сотрудник, если это государственная школа, он сотрудник государственной школы. И могу ли я подарить учителю книгу и коробку конфет с цветами? У нас в агентстве есть проектный офис, республиканский проектный офис «Санал Урпақ». Он по городу Алматы вот проводит разъяснительную работу учителям, преподавателям, школ, даже вот детских садов, колледжей, университетов, что получение подарков запрещено по закону. Это... Другой вопрос, тоже из этой серии, потому что... Тем более ваш ребенок, если вы родитель, подарили... А есть такие родители, у кого нет, даже нет возможности купить ребенку ручку. Есть же такие дети. И учительница, вы подарили, тем более, если цветок и подарок. Но я книгу подарила. Книгу потом оценят, если до 5000 административный штраф, если выше уголовная ответственность. Да. Другой вопрос тоже связан, потому что нас смотрят очень много родителей. Мой ребенок, допустим, ну не дай бог, чтобы мой ребенок, но тем не менее, отстает в том или ином предмете. И я бы хотела, чтобы учитель немножко подтянул его знания и решила, ну вот... там, заплатить определенную сумму денег, чтобы он немножко подтянул моего ребенка. Это тоже будет взяткой? Как мне известно, в школах есть факультативы. Там... Ну, все же дети разные. Может быть, для кого-то этого недостаточно. Факультативов, уроков официальных. Ну, вы заплатили деньги, может, учитель не будет учить, а сразу поставит оценку. О, молодец, вот молодец, умная мама. Ну, понятно. Көптеген шаралар өтіп жатады ғой, жаңа өзіңіз айтып отырсыз, 70% түсіндіру жұмыстар жүргіземіз. Сіздерде көптеген жобалар мен білуімше, жаңа өзіңіз айтқан Санаулы ұрпақ, адалдық алаңы, сапалы кассалар қойып жатырсыздар. Осы туралы жобалар туралы кішкене айта кетіңізші. Бұл жалпы қаншалықты бір назар аударылады қоғам назары осы осындай түсіндірме жұмыстарына? Жоқ, әлде бұл үкімет алдындағы бір есеп түрінде ме? Енді бүгінгі күні Алматы қаласы бойынша департаменті 1000-нан астам іс-шара өткізді. Оның ішінде жаңа жыл бойында. Иә. 1000-нан асады оның деген және баспасөз бақтарына қаншама жаңа материалдар жарияланып жатыр. Соның бір жаңағы азаматтар көреді. Даже жиналысқа қатыспаса да осы теледидардан көріп отырған азаматтардың ойына бір жақсы ой ұялатып, жемқорлық ол қоғамның жауы, ол деген жағымсыз әрекет екен туралы түсіндіру жұмыстары өте көп өтіп жатыр. Соның өзінде де санасы, ойы жемқорлыққа деген ғана бет бұрқпаған азаматтар көбіне ұсталып жатыр бүгінгі күні. Бұл адалдық алаңы аясында жүзеге асырылады ғой осы. Елбасымыз 2018 жылы осы регионы свободны от коррупции деген жолдауында айтып өтті. Содан бастап деген бүкіл қалаларда адалдық алаңы жобасы іске қосылды. Біздің Алматы қаласында Алматы адалдық алаңы. Бұл Алматы адалдық алаңы жобасының негізгі мақсаты тұрмыстық жемқорлықтың жою. Бұл тұрмыстық жемқорлық жаңағы кішігірім жаңағы справканы алу, бәріне деген көрінбейтін майда-майда болсын кішігірім ақша, бірақ ол тұрмыстық жемқорлық. Справканы деген 200 теңге, 200 теңге дейді да, сол 200 теңгенің өзі деген бірталай ақша болып кетеді. Ол үкіметке зиян. Ол ақшаны біреудің қалтасына кетпей, үкіметке, мемлекетке түсу керек. Сол кішігірім жемқорлықты, жаңағы тұрмыстық жемқорлықты жою. Одан кейін екінші мәселе халықтың сана-сезімін ояту. Бүгін шынымен жаңа айтып өттім ғой, қаншама 14-24
біздің колл-центрымыз қаншама телефон шалынып атыр, оның барлығы деген жемқорлыққа жатқызу мүмкін емес, себебі деген әр мәселен тұрстап жаңағы азаматтар жаңағы хабарласады, ол фактыны біз деген тексеруге қоямыз, қадағалауға қоямыз. Если он деген қадағалауға қоймай сразу қылмыстық іс қозая берсек, онда деген заңсыз әрекет болады. Ол үшін біз қудаланамыз. Заң алдында біз жауап береміз. Бір жағынан түсіндіруде жұмыс жүргізіледі дейсіз ғой. Әрине, түсіндіру жұмыстары ол мектепте, садикте, колледжде, университетте жаңағы шағын мысалы деген адалдық дүкендерін аштық. Біз деген Алматы адалдық алаңы аясында. Сатушысыз кассалар. Ол жерде не себепті ондай кассалар ашылды? Себебі деген азаматтар деген азаматтардың тұтынушылардың өздерінің бойын адалдыққа үйрету ғой. Адалдық қасиетін сіңіру және деген қасында әкесі сатып алып жатқан кезде баласы көреді. Ол ұрпақтан ұрпаққа жалғасатын жаңа дұрыс қасиеттер біз енгізуіміз керек өскелең ұрпаққа. Жақсы, Елнар мырза, біздің тікелей эфирдің уақыты жақындап қалған екен. Көрермендерге айтары бір құлақтандыруыңыз немесе ескертулеріңіз бар болса, мархабат. Енді сіздерге үлкен рахмет шақырып осындай тікелей эфирден тікелей біздің департаменттен осындай деген ақпарат алып жатқандарыңызға. Енді халыққа пара бермеңіздер және пара алмаңыздар. Бұл өте жаман қасиет, қазақтың бойында болмаған қасиет. Халқымыз даму үшін, өсу үшін, өну үшін, болашағымыз жарқын болу үшін бұл жат қасиеттерден ада болуымыз керек. Жақсы, Елдар мырза, көптен көп рахмет студиямызға келгеніңізге. Рахмет. У меня нет вопросов, все понятно. До 5000 это административная ответственность, более 5000 это уголовная ответственность. Все понятно. Если что непонятно, звоните по номеру 1414. 1424. 1424, прошу прощения. Жақсы. Құрметті көрермен, бүгін тікелей эфирде біздің сауалдарымызға жауап берген Алматы қаласы бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің басқарма басшысы Елнар Игіліков мырза болатын. Келесі эфирде кездескенше аман сау болыңыздар. Ну а наш следующий прямой эфир ожидается в четверг в 20:00. Пишите нам свои вопросы, и мы обязательно озвучим их в прямом эфире. До свидания. Рахмет сізге. Сау болыңыз.